Сәлем, достар, бұл Көпір блогы. Сіздермен бірге Бауыржан, Бекжан. Достар, біз вызовқа бара жатырмыз. Ерекеңді көрдіңіздер, міне Шумахер, Шумахер. Короче, жағдай мынандай. Получается, бір адам, бір кісі, ер кісі өз семьясын заложник қалып алған, газды жарып жіберемін деп угрожать етіп отыр. Соған бара жатырмыз, достар. Біздің қазір подписчиктердің саны 99436, солардың барлығын 100 мыңға жеткізсек, егер де мынау іске контент көргілеріңіз келсе, олай болса, кездескенше, бізде қызмет. Мен саған таң қалам ба? Неге? Қалай неге? Анда қандай жағдай екенін біліп тұрсың ғой. Біліп тұрмын. Өзің семьясың, үші анау банктың қызметкері бар, кепілдікке алып алған, үйді жарып жіберемін деп отыр. Ал сен саспайсың. Короче, Ереке, кім переговор жүргізеді? Мен әрине. Саған переговор жүргізуге болмайды ғой. Қалай болмайды? Мен жүргіземін. Жоқ, ол ойнайтын шаруа емес, бауыр. Мен жүргіземін. Саған болмайды. Мен жүргіземін, мен жүргіземін. Мен жүргіземін. Сулифа. Қалай болмайды. Сулифа. Қой дейін. Сулифа. Жарайды. Бастан. Сулифа. Сулифа. Жарай, жарай. Тек абай бол, жарай ма? Иә. Е, бәрі жақсы аяқталса екен. Дұрыстақ болып тұр ғой. Все. Дайынсың ба? Дайынмын. Кеттік. Ей, ақылгөй. Кілең ақылсымақтар. Ей, сен банкир болғың келе ма? Тфу, мә банкир сенен. Түсініп отырсың ба? Саған айтам. Түсінем ғой. Не бірақ? Сон. Бірге. Бірге әлдіңді. Шық бұлай. Отыр мына жерге. Мына адамдардың бәрін ақ тұрғында. Барлығын ақ жерге алып кетіңдер. Бәрін жалына қатып кетемін. Газ бар ғой. Жабыстырамын. Ассалаумағалейкум. Полиция қызметкері Бауыржан, Бекжан. Сіздің есіміңіз кім? Немене? Есіміңіз кім болады, братан? Санжармын мен. Сәке, сізбен қазақ тілінде сөйлесем бе? Орысша, немісше, ағылшынша, өзбекше? Е, мен мемлекеттік тілді таңдаймын. Ох, патриот екенсің ғой, братан. Бұндай ер азаматтар бізде Қазақстанда. Қысты қатырма, не керек айтшы? Не керек дегенде енді сізге не керек? Біз сол үшін келіп отырмыз. Маған әділдік керек. О, әділдік деген бізде пачк-пачкасымыз жатыр ғой. Е, басты қатырма, тез әкімді шақыр. Кімді? Әкімді. Әйтпесе өзімді газовый баллонмен бірге өртеймін. Братан, әзілдеспей, нақты не керек соны айтсаңызшы. Мына иттер, мына иттер менің үйімді тартып алмақшы. Мен өз міндетімді орындадым ғой тек. Жоқ аузыңды. Міндет дейсің. Ла-ла-ла-ла. Сендердікі бар, ла-ла-ла-ла. Басқа амалым жоқ, Бауыржан. Әкім келмесе, онда жағым жіберем. Өзімді, семьямды және мына банк қызметкерін. Бар амалы. Немене? Бар амалы, бар. Братан, амал бар дейді ғой, тыңдайық та. Ұсынсын. Е, өтірік айтасың сен. Өтірік айтпа маған. Мен емес, ана кісі айтып отыр ғой. Сен маған өтірік айтып отырсың. Шыныңды айт. Қандай амал? Банкке хабарласып көруге болады. Мүмкін реструктуризация кредита деген бар. Арт жақта есік жоқ. Балтық жоқ. Өтірік! Оплата платежей тоқтата тұрған бір амалын табуға болады ғой негізі. Біле, сен өмір сүргің келеді екен ғой, а? Сен бағана келген кезде осыны неге айтпадың маған, а? Неге осыны ұсынбадың? Бауыржан, айтшы. Мен дұрыс айтып тұрған жоқпын ба? Е, жоқ, братан. Негіз сіздікі дұрыс қой. Дұрыс әңгіме айтып отырсыз. Сөйлесі.
Мынау не азы? Бізге сенің ақшаң керек емес. Білем. Тығып қой, керегіңе жаратасың. Басқа ештеңе бере алмаймын. Аза, бұлай болмайды. Осылай жүре бересің бе? Білесің ба, Майра? Сонша жыл түрмеде отырып, сыртта өмірдің дәмін ұмытып қалыппын. Тағдырдың маңдайыңа жазған сол шығар. Жоқ. Тағдыр деген бос әңгіме. Мен де құрдастарым сияқты семья анау мынау құрсам деп ойлап едім. Дұрыс, Аза. Әлі де кеш емес, бәрі болады. Кеш емес мәселе басқада. Бұлай болмайды. Жаңа өмір бастау керексің. Өзгеру қиын. Ерге, че там, не ұжатыр? Мұна үйдің иесі, балашағасы бар, банктың қызметкері бар, бәрін кепілдікте ұстап отыр. Бауыржан бұрыда тілін тапқан сияқты. Бауыржан қайда кетір? Анда келіссөз жүргізіп жатыр. Талабы не сонда? Әкімді шақыр дейді. А? Әкім шақыр дейді? Чего захотел? Не әңгіме отыр сонда іште? Банкке хабарласып жатыр қазір. Хабарға келдіңіз, сәке. Жарайды, жүріңдер. Жүздесейік, шығыңыз. Бетте-бет жүздесейік. Сәке, бетте-бет бағдарламасын білесіз ба? Ана адамдарды ары қарай, ары. Жақындатпаш, бер қарай. И, сосын ары қарай не? Е, қарындас, менде уақыт жоқ. Бір сабыр еттіңіз, санап отыр ғой қазір. Простите, но нет, это невозможно. Айттым мен саған тек әкім шешет деп. Вы что там?
Бұл мені кепілдікте ұстап отыр ғой, мен банк қызметкері емеспін бе? Этот вопрос не мой, конфиденциальный, извините. Кетер қарай. Санжеке, тым болмаса семьяны босатыңыз. Жақындамаңдар. Бәрің жиналып алсыңдар ғой, а? Клементтерің бар, таңғының бар. Мен сендерге айттым ғой, шақыр әкімді де. Шақырмаңдар. Ор. Шарамын. Бала шағам далада қалады. Жеке, бұл заң ғой, түсінесіз, оған бәрі бағыну керек. Е, қайдағы заң? Заңды олар өздеріне қарай ыңғайлап алған. Қазір бар ғой шарам. Кім? Шарам жақындама. Кім банкпен ыңғайлап алған? Ол банкерлер бар ғой. Банктің ішіндегі қызметкерлердің барлығы. Бір-бірімен ауыз жаласқан иттер келең. Сен бар ғой. Сен мына 100 мың теңгеге өміріңді тігіп жүрсің, білесің ба? Иә, брат, мен бар ғой, кәдімгі подписчикпін. Ой, подписчикпін деп қой, брат, кәдімгі блогермін. Мен бар ғой, қазір мына қызметте жүрмін де полициямен бірге. Олардың жақсылығын, жамандығын ана көзбай аяқсыз көрсетіп жүрмін. Мен қазір бар ғой, 99436 подписчигім бар. 100 болса мен шайын деп тұрмын ғой, брат. Қазір мен прямой эфирге шығамын. Прямой эфир. Прямой эфирге шығамын, брат, шығамын. Иә, елім, халқым, қазағым, қайдасыңдар? Братан. Я қайдасында шықсаңдар, селем қазағым. Братан. Үйсіз күйсіз қалам ғой мен. Әкім шақырам, братан. Әкім. Мен далада қалам. Тұрым бар, қайдасында. Ста, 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 ста. Ста. Қазағым. Келем. Қайдасында. Келем. Мен далада қалдым, бақшы. Жем, жем. Бұл мәсі газ жоқ қой мынаны? Аға демесең де болады. Азат, сені ренжітіп алған жоқпын ба? Неге? Білмеймін. Меркантильні көрініп қалдым ба? Әсем, ертең сенің өмірің өзгереді. Біздің понятияларды білесің ғой, строго. Білем, сенем. Сосын хабарласып жатырмын. Мүмкін сіз, сен екеумізде шанс бар шығар. Мүмкін. Қалай ойлайсың? Бірақ менде бітпеген бір шаруа бар. Вечно сендерде бір бітпеген іс. Демалып алдың ба? Тамақты айтшы. Дейтін ба? Білмейсің ба не? Оп оңы нәрсе ғой. Міне. Болды, болды. Жарайсыңдар жігіттер. Міне. Тфай, тфай. Керемет операция. Қылмыскер қолда. Өзіміз аман есен. Бауыржан, сені керемет переговорщик деп жатыр ғой жігіттер мақтап. Ай, сен осы полицейский болмайды деген сөзін қайтып аламын негізі. Балонда газ болмаған негізі. Ой, газ болсын болмасын. Әйтеу өз міндетімізді орындадық қой біз. Сонда біздің міндетіміз қарапайым халықты өз үйлерінен қуып шығу ма? Е, Бауыржан, сен сәл мақтады екен деп сөйлей берме. Е, түсінем, далада екі баламен қалған оңай емес. Бірақ бұл заң. Сен өзің ғой заң заң деп қақылдайтын. Міне заң ішінде осылай болады. Майор. Майор мырза дұрыс айтады. Бізде немесе қанатта жүрек жоқ деп ойлайсыңдар ма? Бізге де ауыр. Қайта барлығының аман қалғанына шүкір десеңдерші. Не? А газ баллон жарылса не болар еді? Ермекке рахмет. Гениальный выход тауып кетті. Сондықтан да блогер мырза, сіз бірінші Құдайға, екінші ана қанат пен Булаға рахмет айт.
Ne gördünler mi? Polisiye olam dedi. Bir aptağı jetpey, nervden gitti bala. Şu polisiye olam dedi. Şunu isteyebilir miyiz?